Так, достар, мынау Nexia 2 дейтін машина. Nexia'мыз біздің. Енді бұл көбіне қызбай жатады, яғни от алмай қалады. Сондай кезде не істейміз? Бірінші неден бастап не тексеруіміз керек? Қазір міне біздің бірінші предохранителіміз бұл блок управления, яғни ЭБУ деп айтылады. Осы бірінші предохранитель тексересіз. Екінші предохранитель бензин насос. Главный осы екі предохранительді тексересіздер. Егер от алмай қызбай жатса, бензин насостікі, қазір бензин насостікі міне мынау. Яғни осыны тексереміз. Так, басқа сосын мына жерде мынадай реле болады. Яғни мына жердің релесі. Бұл замок зажигания дегеннің релесі. Бұның релесін орнына салып қояйық. Яғни болашақта көлік қызбай жатса, бірінші блок управлениекін тексереміз, екінші бензин насостікін. Қазір бізде от алып тұр. Яғни не істейміз? Біз алып қоямыз. Көреміз. Яғни дауыс жоқ, қызбайды. Енді компьютерімізді питание береміз. Бірінші предохранитель және бензин насосқа предохранителін саламыз. Енді от алу керек. Әне, құрметті достар, осы Nexia-ның екі предохранителіне бірінші очередь қарау керек. 1, 2. Яғни цифр бойынша бірінші болады, яғни жетіншісі. Осы екеуіне мән берсеңіздер, көлік қызуы керек. Және де мына реле замок зажиганиянікі, яғни бұл Nexia 2 16 клапан. Көргендеріңізге рахмет, каналға жазыламыз.